Келесі есебіміз бізде 891 есеп. Есептің берілгенін оқитын болсақ, жайылымды құрғату үшін 3 арық қазылды. Бірінші арық 3 арықтың барлық ұзындығының 13-тен 3-ін, екінші арық 13-тен 4-ін құрайды. Үшінші арықтың ұзындығы белгілі екен 4,8 километр. Бірінші және екінші арықтың ұзындығын табыңдар. Бізде барлық арықтың ұзындығы белгісіз, оны x деп аламыз. Және сол барлық арықтың белгісіз болғандықтан x деп белгілейміз. Кез келген санның бөлігін табу үшін сол санды сол бөлікке көбейтетін едік. Негізі осы түрде табамыз. Енді осы бойынша теңдеуін құрайық. 3 бөлінген 13x қосу 4 бөлінген 13x x қосу үшінші арық бізде белгілі 4,8. Осының барлығы белгісіз x-ке. Ортақ бөлімдерін табамыз. Бізде ортақ бөлім, үшеуінің ортақ бөлімі 13-ке тең. 1-ден берем, 1-ден берем, 13-тен берем, ал мында 13-тен жазамыз. Енді барлығын көбейтсек және бөлімін қалдырып кетеміз. 3x қосу 4x азайту 13-ті 4,8-ге көбейтейік. 62,4 шығады. Мына жерде плюс. Тең 13x-ке. X барды бір жаққа жинайық. 7x азайту 13x. Ол тең минус 62,4-ге. 6x шықты мұнда. 6x тең минус 62,4. X-ті табу үшін бір-біріне бөлеміз. Таңба минус 62,4 бөлу минус 6-ға. X тең, екеуін бір-біріне бөлетін болсақ, 10,4 шықты. Ал 10,4 деген бізде 10,4 дегенді 104 бөлу 4 деп алуға болады. 10 деп алуға болады. Бұл екеуін қысқартып жіберсек, 2-ге қысқарады 51, амында 2 қалады. Енді осы бойынша x-іміз осыған тең болды ғой. Енді орындарына қоямыз. Мен бірінші арықты табуым керек. Бірінші арық деп жазып қояйын. Бірінші арық 3 бөлінген 13-ті көбейтеміз 51 бөлінген 2-ге. Бұл екеуі қысқарады. 13 1-ге, 51-ді 13-ге бөлсек 4 болады. Бір-біріне көбейтейік. Қалады бізде 12 бөлінген. Онда 2-ге қысқартсақ, 12-ге бөлсек 5 болады ғой. 51 бөлінген 5 болады. 12 бөлінген 5 болады. Аралас сан түрінде жазсақ 2,5-тен 2. Ондық бөлшек түрінде 2,4 километр болады. Екінші арық. Екінші арық бізде не болды? 4 бөлінген 13 көбейтеміз 51 бөлінген 5-ге. 51 мен 13-ті қысқартамыз. 1, 4 болады. 4 жердегі 4-тім 16, 16 бөлінген 5. Аралас сан түрінде жазсақ, 3,5-тен 1. Ондық бөлшек түрінде жазсақ, 2-ге көбейтеміз, алымды да бөлімді де. Сонда 3,2 километр болды. Бұл екеуін бір-біріне қосатын болсақ, 2,4, 3,2 және 4,8-де барлығын бір-біріне қоссақ, 14 бір ойда 7, 9, 10, 10,4 километр шықты үшеуінің қосындысы. Сонда бізде үшінші арығымыз белгілі. Бірінші арығымыз 2,4 болды, екінші арығымыз 3,2 болды.